салам, это Футзал Казахстан. Данное видео выходит при поддержке крупнейшего инвестора в казахстанский спорт компании Алимбет. Спасибо, что поддерживаете казахстанский спорт и футзал в Казахстане. Бір-бірін жақсы түсінетін де бар. Бейресми ақпараттарға сүйенсек, бізді айта кетейік. Герейханов осы маусымда Семейден кетеді деген ақпарат. Және гол! Дедезиньо! Айттық қой. Айттық, Дедезиньо бұл Қайраттың қақпасына қайшылап доп теуіп жүрген жігіт. Каспийдің қақпасына жайшылап гол соғады енді. Мойындауға жетті. Сөйтіп Семей есептеп бірден алға шықты. Каспий енді. Қараңыздар, жалпы пас болды ма, бұл соққы болды ма, кішкене Есенамановтың орындауында сәл түсініксіздеу болды. Дегенмен қажет жерге жетті және алыс бұрышқа доп тастай салды. Қатса барлығын оймен оқып қойды. Ортаға пас және Бруно Гомес. Айттық қой, осы Бруно Гомес негізі өте пайдалы ойыншы. Шабуыл шебінде де уақыт ұстау кезінде арқасын қойып ойнайтын ойыншы. Міне қазір Семейдің Каспийдің қақпасына баспен бағыттап екінші гол соқпыды. Қараңыздар. Футзалда баспен голдар әсіресе бұрыштамадан көп соғылмайды ғой негізінде, бірақ Кәрменов пас өтті, жақсы. Соққы және 3-0. Педриньоның сұмдық соққысы Семейдің 3-ші голына алып келді. Тамаша гол. Аңдысын аңдып келіп, ақырындап бағыттаған соққы қақпаның төрінен табылды. Қараңыздар. Бір ғана соққымен қақпашыны қапы қалдырды. Соққының күші жойқын болды, оның үстіне қақпа бағын